Йоу, жиги, бәріңе салам! Че там, сағынған жоқсыңдар ма мені? Өздерің превьюден байқағандай, бізде конкурс. Аз подписчикпен қандай конкурс дейтіндерге, видеоның аяғына дейін көріңдер, сосын түсінесіңдер. Алдымен сыйлықтармен таныстырып алайын. Сыйлықтар дегенде бір ақ сыйлық. Сонымен, менің каналыма қатысты стикер немесе наклейкалар, каналдың шапкасы, логотип, тағы сол секілді суреттер болады. Бар жоғы үш орын болады. Осы үш стикер ойнатылады. Енді шарттар: осы стикерлерді ұтып алу үшін бар жоғы осы видеоға лайк басып, негізгі каналға тіркеліп, комментарийға кез келген комментарий жазып, қасына желідегі сілтемелеріңді қалдырыңдар, ВКонтакте, Инстаграм деген секілді. Қорытындысы: негізгі каналдың подписчик саны 1000-ға жеткенде лайв каналда стримді көре аласыңдар. Егер білмегендер болса, стримнің бәрі осы екінші каналда болады. Енді неліктен аз подписчикпен конкурс жасап жатырмын? Себебі сыйлықтар қымбат емес және осы подписчик санына сәйкес келетіндіктен жасап жатырмын. Сосын неге жасамасқа? Енді әр 1000 подписчик сайын осындай кішігірім конкурстар болып тұрады. 5000-ға жеткенде осындай каналдың логотипімен футболка ойнататын боламын. Осылай ары қарай кете береді, 10 000, 5000 деген секілді. Сондықтан алда әлі көп сыйлықтар өзінің жеңімпазын күтіп тұр. Мүмкін, осы видеоны көріп отырған сен, иә, сен осы сыйлықтардың иесі атанатын шығарсың, кім біледі. Не болса да, қатысқандарға сәттілік, ал мен видео түсіруге кеттім. Давайте.